сырласу бөлмесіне жібердік. Соншалықты асығып еді. Және қуанышты жаңалықтармен, хабарлармен қайтып келеді деген ойдамыз. Және тағы да біздің бір қуанышты жаңалығымыз бар. Ревью жаңалықтарының қызықтарымен бөлісуді жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгін бір болайық жобасынан кейін ревью жаңалықтарында қандай қызық бар, бірге көріп алайық. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз: Садрадин Алматыда алғашқы ауқымды жеке концертін өткізбек. Әншінің ендігі продюсері Дархан Жолшыбеков па? Қанша қаражат жұмсадың, айтайықшы? 70 миллион. Актер Еламан Есентай сүйіктісіне ұсыныс жасады. Мектеп кезінен бірге оқып жүрген қыз. Ревенюс Кок Фестке сатылымда жоқ билеттерді ойнатады. Осы және өзге де жаңалықтар 17:30-да ревью жаңалықтарында деп кетейік. Ал енді тағы да бір мәрте былай жасаймыз ба? Қайтадан мен. Жарайды, шымылдық жабылсын. Иә, таң қалып жатыр Тамирис. Айттық қой, бүгін үміткер жауған күн деп, бір емес бірнешеуі бар деп. Және дәстүрлі сұрақ әдеттегідей, кімге келді деп ойлайсыздар? О, ақыл. Ақыл өзіне келді деп. Мен де ақылға келді деп ойлаймын, үміткер. Қанша күн болды отырғанына? Иә, мен де. Бірақ дегенмен Нұрсұлан секретарь ұялып қалдым қазір соған қарап. Қазір ұялып отырсам ренжімеңдер. Енді саған ұялған ұят болады, ақыл, иә? Енді дегенмен тәжірибең бар шығар сенің. Ұялатын жаста емессің. Жасыңа қарасаң, иә. Не дейсің, Дилбар? Ол балдарға келген сияқты, мен кішкене жақсы сеземін ғой. Ақылға немесе Димашқа келген сияқты. Ақылға немесе Димашқа келді дейді, жақсы сезем дейді. Барқас, тексереміз, көреміз оны. Иә, Расул. Иә, мен Шерханға келді деп ойлаймын. Өзіңді неге тілемейсің? Енді өзіме өлсе, қуаныштым ғой, бірақ Шерхан асығып күтіп жүрді. Алматыны қашан аралаймыз, қашан шығам мен деп, шыны керек. Жарайды, ендеше кімді таңдапты, оны экраннан тамашалайық. Бойы қысқа, бойы ұзын. Бойы қысқа, бойы ұзын. Я, егер де сенің бойың ұзын болса, және де сымбатты болсаң, онда мен сені күтем. Таңғалып отыр Жансая, неге сонша таңғалдың? Жоқ, мен негізі ойлаған ой болды ма, ешкім кимейтін. Кешегі хайттен кейін ба? Я, потому что деген кеше өте барлық, даже қыздарды қоя берекші, кеше деген жігіттердің өз болтсаған ешкін бармайды, өзің түсір деп көп әңмек біткен кейін. Бәр айтып атқан қаршы, да саған болты ешкін кемейді деп. Сол тек қана комментарий үшін өз-өзіңе сенімділікті жоғалтып алдың ба не? Я, негізі біраз түсіп қалдым кешеден кейін, андай. Әлі шығамай жатырмын сол атмосферадан. Сол хейттен сені құтқарып шығарып алатын адам келіп тұрған шығар. Кім біледі, бір періште шығар. Мен шығар деп ойлаймын, иә. Иә, бұл жолы Айжан мүмкіндік жоқ сенде. Спасибо. Бұл үміткерден де таласпайсың дейсің ғой. Бірақ Айжаннан басқа тағы қыздар бар ғой ма жерде? Камош молодец. Қыздар, қарап отырыңдар. Иә, бірақ қалай болады екен деймін де, Камила. Мысалы, елестетші, тура сол ысқақ сияқты, енді дене бітімі, тура сол ысқақ сияқты бір жігіт келсе қазір. Кеше үлкен-үлкен сыни пікірлердің астында қалған Жансая. Не дейді екен? Меніңше сол пікірімде қалатын сияқты. Негізі, сол пікірімде, сол талабымды өзгертпеймін негізі, шынын айтқан кезде. Өзімнің кеше түні мен Құдайдан тілеп шықтым, өзімнің талабымдағы үміткер кез екен деп. Сол дұғам қабыл сияқты. Семіз болмасын, семіз болмасын, семіз болмасын деп тілеп отырдың ба? Жоқ, енді өзімнің талабыма сай деп тілегем ғой кеше. Ой, бұл әбден қызықтырып қойды ғой, иә, қазір бүкіл көрермен қандай жігіт шығады екен деп күтіп отқан шығар, иә? Шақырайық. Шақырайық, көрейік. Келіңіз.
Білмеймін, қыздар шу ете қалды мына жерде. Иә, шу ете қалды. Шу ете қалды. Неге шуылдадыңдар? Ол қыздармен бірге мен де шу ете қалайын дегенмін негізі. Жансия, сен мына жігітті ұстап алмасам, басқа қыздар алып кетеді. Жоқ, мен не үшін андай эмоция көрсеттім, бір актер сияқты мен бір жерден көрген сияқты. Мама деп. Жоқ, шынымен актер или әнші сияқты. Я шынымен де келбеті өте жақсы келеді бұл мамандыққа. И мен сенімдімін, Жансаяға ұнайды деп, өткен Жансая келбетке қатты қарайды. Қызыл кілем үстінде жүре алатындай жігіт пе екен қыздар сөйтсе? Деп нәзіктің даусы мына жақта ерекше жарқын шығып жатыр. Нәзік мына жерде бірінші бабай қарап отыр бар ғой, кім сұрамаса да. Жарайды енді, Нәзік қызыл кілемде бірге жүретін еді бұл жігітпен. Бірақ жігіттің есімі кім? Есіміңіз кім? Баршаңызға қайырлы күн, менің есімім Абай. Жасым 27-де. Абай, 27 жаста. Абай, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Рахмет. Сізден бір сұрағым бар еді менің. Сіз модель болып жұмыс жасамайсыз ба? Нақты жұмысым емес, бірақ кейде сол киім дүкендерден ұсыныстар түседі. Және енді ол да бір алдыға басқан бір қадам шығар деген ниетпен арасында жұмыс жасаймын. Мен Шахкер Мырза негізі бір ойымда бір адам тұрда негізі бір танып тұрған сияқтымын да. Мен сізді жалпы сыртыңыздан танимын, бірақ сізбен сөйлесуге кішігірім басқа қалаға кетуіме байланысты мүмкіншілік болмай қалды. Қайдан танисыз? Ау? Қайдан танисыз? Мен дос баламның жақын, енді дос баламмен араласады. Сөйтіп кішкене Инстаграмнан жаздым, бірақ жауап алмадым өкінішке орай. Сондықтан енді осы бағдарламаға келгенін естідім. Сөйтіп келуге бел байладым. Кішкене ниеттем көрейін, мүмкін Инстаграмдағыдай емес, өмірде кішкене мүмкіншілік беретін шығар деп. Брат, мына жерде қазір кішігірім естіп қалдым да, камеш айтып отыр да, бұл жігіт маған да Инстаграмнан жазған деп. Ол рас па негізі? Бізде қатысушылар танысқан күні, ең бірінші күні Жансая сендер танысқан күні историямда адамдар көреді ғой, енді история сол жақтан лайк басылып, маған сәлем қалайсың деп жазылған болады осы кісінің тарапынан. Сен жауап бердің бе? Жауап берген жоқсың ба? Мүмкін сен арқылы Жансая жайында сұрайын деген бе екен, а? Абай? Ол да мүмкін е. Жоқ, брат, мына жерде мынандай сияқты, типа бір қызға жауап берсем, бір қызды ұнатып соған жазсам, сосын сөйлессем, содан кейін үміткер болып барамын деген сияқты. Ешқандай қыздың тарапынан бұл жақта бәрі қызға жазып, ешқандай қыздың тарапынан ответ болмағаннан кейін Жансаяны таңдап келіп отқан сияқты. Жоқ, ондай емес. Мен орысша айтайын, кішігірім надо будет, келесі эфирге шықпай ақ сыртта жалғастыруға дайынмын. Тіпті танымалдылық үшін келдің десеңдер. Иә, мен танымалдылық болғанда жаңағыдай кішкене айтып қалды ғой, кішігірім кино жағынан да ұсыныстар болады. Енді өзім кәсіби актер емеспін, бірақ енді айттым ғой жаңа, қазіргі заман активны болудың заманы, яғни кәсіппен айналысу керек, спортпен айналысу керек, өзіңді жақсы қырыңда ұстап жүру керек. Мен енді осы уақытқа дейін еңбектеніп келдім, қазір енді жасым 27-ге келді. Отбасын құратын уақытым да келді. Иә. Yeah. Сол себептен Жансая өте қылықты қыз. Қыз қылығымен тәтті дейді ғой. Өте мен үшін жаңағыдай жылы жүзді көрінді. Енді ішкі жан дүниесін білмеймін бұл кісінің қандай екенін. Танысып көрейік. Мүмкін бәрі жақсы болып кетер. Бірақ танымалдылық жайында ешкім айтқан жоқ қой. Мүмкін сіз сондай белсенді іздеу үстінде шығарсыз. Жоқ, мен танымалдылық деген негізі адам танымал болу, бірақ сәтте егер Абай, қараңыз, ешкім айтқан жоқ қой, бірақ сіз ешкім танымалдылық жайлы айтқан жоқ. Сіз тек қана Камилаға жазғаныңыз жайлы айтты. Яғни қызығып жаздыңыз ба? Не Жансаямен, не Камиламен танысам деген ой болды ма? Немесе Камила арқылы Жансаяға шығам деген ой болды ма? Жоқ, ондай ешқандай артық ой болған жоқ. Мен бұл кісіні бұрын модельный агентстводан көрген сияқты болдым. Ал және сол тұрғыда кішкене мына жақта Кенже деген бауырымды да танып отырмын. Астанада бірге оқығанбыз. Сол бұрынғы енді осы салада жүрген адам ба деген ниетпен жаздым. Сол ма, жоқ па, соны тексеру үшін. А, иә. Сұрақ қойдыңыз, Шахмырза.
Я таним, со айтып отырмын ғой, бағана кімге нәзікке жалпы таним деп, Евразия ұлттық университетінде бірге оқығанбыз. Және модельный агентствада, бір модельный агентствада, кажется, жұмыс жасаймыз. Жасаймыз. Иә. Иә, Айжан. А сен неге таң қалдың, Айжан? Айжан таң қалып отыр ғой, сен модельсің ба? Қарнылар модельмен болам. 4-ші маусымда, 4-ші маусымда негізі кенже белсенді түрде айналысқан. Бірақ енді біздің елімізде ол қатты дамымаған ғой, содан кейін кішкене дамыған мобилография, визиография жаққа қарай бұрып кетті. Мобилографияға өтіп кеттім ғой. Я не гиз балам, не дейді, не дейді, Айжан, неге микрофонға айтпайсың осының бәрін? Бәсе, пенсияға шығып кеткен екенсің ғой. Сосын екен ғой, мә, атын өтірмен қалай модель. Бірақ зерек көрермен байқаған шығар, иә, жансая дауысы таныс, мен сізді бір жақтан танимын деп өзі бастады негізі әңгімені. Сен танисың ба, байды? Негізі Шақ мырза маған кастингке келген сияқты осы бала. Сипаттап кетші, қандай? Мен жалпы танып тұрмын бұл баланы, иә. Сипаттасаңшы енді. Бойы ұзын. Мен шашын цветін ұмытып қалдым, ол кезде қарам еді. Бойы ұзын екенін білем. Бойы ұзын, одан басқа? Сол бойы ұзын екенін білем, болды. Сіз кастингтен өтіп пе едіңіз, жансаяға? Жоқ. Жоқ, мен кастингке шақырған, кастингке бардым. Сол кезде прям бұл кісінің алдынан өткен жоқпын. Бұл кісіні просто сыртынан көрдім да. Иә, негізгі кастинг директорға барып мен проба жасадым. Бірақ бұл кісіні айтып отырмын ғой, сыртынан көрдім. А, сырттай көрдім. А сен өзің шақырып едің кастингке? Бізде негізі мынандай болған еді, жаңағыдай параллельно екі проект алып қалғанбыз да біз. Сосын жаңағы біздің продюсер орталықтың бастығы маған, мне кажется, осы баланың инстаграмын жіберді. Шақыр баланы шақырып берші маған деп. Сосын мен, кажется, осы баланы шақырып. Жансая әңгімесін үнемі былай бастайды екен де, маған кастингке келді деп. Өткенде кастинг кезінде мен жайлы да сондай әңгіме айтқан. Маған Камила ханым кастингке келді деп. Бірақ шын мәнінде Жансая өзі шақырған еді. Иә, енді шақырған соң келеді ғой. Және Абайды да өзің шақырды. Сен әңгімеңді былай бастасаңшы. Мен бұл жігітті кастингке шақырған сияқтымын деп бастамайсың ба? Маған бірақ енді кішкене өзін көтермелеу үшін маған кастингке келді деген ыңғайлырақ болады екен. Өйткені қызыл кремде жүру керек. Онда шымылдықты ашамыз ба? Ашайық, кеттік. Сол жігіт. Иә, сол жігіт. Рахмет, мен таңдап келген үшін. Үлкен рахмет. Мен негізі, жаңа өзің айтып өттің ғой, мен ондай актер емеспін деп. Негізі, әжептеуірім қазақстандық сериалдардың біраз сериалына түскен актер негізі. Қалай актер бола тұра, ана жерге қалай келуіңізге, қалай батылдық жинап келдіңіз деп, бірінші сұрағым сол болып тұр. Аға, сұрағыңызға рахмет. Жалпы енді мен кірген бойда киноға түскенмін, бүйткенмін десем, қазір барлығы ойлайды. Сол үшін ғана келген деп. Қазіргі таңда мен өзім ағаларыммен бірге кішігірім кәсіптемін. Кәсіп болғаннан кейін әрдайым, жаңа айттым ғой, активный болу керек. Киноға да түсем, арасында жаңағыдай съемкаларға да барам. Ол деген сөз андай бір нақты жұмыс деген сөз емес. Мен енді бұл екінші пландағы нәрсе, бірінші пландағы менің өзімнің жеке кәсібім, бойынша айтқанда. Яғни сізге жаңағыдай болашақта әсер етпейді ғой, иә? Киноға түсуіңізге өзіңіз жаңағыдай айтып жатса, ой, сен осы жаққа барып едің ғой деп, сені больше киноға түсіре алмаймыз деген пікір келсе, сіз қалай қабылдайсыз ол нәрсені? Түсірмесе түсірмей ақ қойсын, мен ешкімнің несіне тәуелді емеспін. Болашақта мен өзімнің киномды түсіремін. Жансая, енді кино кастингті
нете бермей, қоса бермей, саған келіп отыр ғой, самое главное, саған кастингке барсын, бармасын, сені таңдап келіп отыр. Енді сен оған назарыңды қаратып, танысуға әрекет жасай. Және мен Шалқардан сұрағым келіп тұр. Өткенде Шалқар айтқан, мен сразу байқағам, негізі екеуінің жараспайтынын деп алдыңғы үміткермен. Қалай ойлайсың, қарап отырсың ғой, жарасам екен? Жоқ, негізінде мен Абайға сұрақ қойғым келіп тұр. Сұраққа жауап берсеңші бірінші. Жарасама екеуі жоқ па? Иә. Ну, пойдет, иә. Бағанадан бері микрофон ұстап отыр негізі. Жарасама соны айтышы. Бір көргеннен мен білем деп айттың ғой. Бір көргеннен мен айтқам жараспайсыңдар деп деп. Пойдет, иә. Жоқ, негізінде мен Абайға сұрақ қойғым келіп тұр. Қаншалықты шынайсың, бауырым? Қалай шынды? Кәдімгідей. Прямой вопрос. Қаншалықты шынайсың? Сен сұрағың қызық екен, мен түсінбедім. Өзің қалай айтсам болады, сен түсінбей тұрсың. Қай мағынада? Өтірік айтқан, көп өтірік айтасың ба негізі? Өтірікті тек үш қана кезде айтуға рұқсат етілген, сол кезде ғана айтамын. Қандай? Оны сосын айтамын саған. Өзі күшті жоқ. Басқа сұрақ жоқ. Сендің. Ондай сұрақты әдетте қашан қояды қатысушылар? Үміткердің бір өтірігі бар екенін нақты біліп тұрған кезде, күдігі бар кезде қояды. Сенің қандай күдігің бар? Негізі күдігім бар, бірақ айтпай қойын. Айта бер, жасырма. Қандай күдік? Танымалдылық үшін келді деген ба? Айта қой. Негізінде бұл жігіт мен бір таныс дос қызыма жазатын. Негізіндеші. Жаза берсін, енді бойдақ жігіт қой. Мен бойдақ жігіттер қыздарға жазады әдетте. А не деп жазатын еді? Айтсаңшы. Негізінде 6 маусымда сен осы бір болайық бағдарламасында үміткер болып келді ғой, ә? Жоқ. Жоқ. Мен айта кетейін. Басында негізі көп деген кісілер ұсыныс айтқан болатын. Бірақ мен жаңағы кино сферасы болсын, басқа болсын, менің уақытым өте аз. Сондықтан да бұл жаққа желательно келмеуге тырысатынмын. Бірақ енді жансаяны көріп, айттым ғой, қыз қылығымен тәтті деп. Өте қылықты болғаннан кейін тәуекелге бер болып келдім мысалы. Мен тағы да айта кетем, келесі эфирде келмей-ақ мен сыртта жалғастыруға дайынмын, егер ол проблема болса. Сіз 6 маусымда осы жаққа үміткер болып келгіңіз келген кезде біреуге жазу арқылы ұсыныс тастап білдірдіңіз ба? Ауыл ақпарат қайдан келді 6 маусымға үміткер болғысы келді деген? Өз неше маусым болды мен? Айта салайық, енді махаббатқа жазған бұл жігіт. Қай махаббат? 6 маусымдағы махаббат. 6 маусым. Қатысушысы? Махаббат үміткер болдың ба Шалқар? Монтика. Сән әлемінен келген қызымыз бар еді ғой. Түсіндім ғой, бірақ ол қалай болды мысалы? Махаббат өзіне жазған жігіттердің барлығын сендермен көрсетіп шыға ма? Қараңдар, маған кім жазып отыр? Бөліскен болатын Жақ мырза. Мә, қара, маған кім жазып отыр деп па? Бірге отырып қалған кезде көрдім. Енді күдіктендіре ме сені бұл, жансая? Ең басты сұрақ осы. Жоқ, мені күдіктендірмейді. Ол сыртта да мысалға келбеті де келіп тұр ғой сырттан табуға. Сыртта сөйлесуге, мені жобада осындай қаншама миллион халықтың алдында мені таңдап келгені үшін жоқ, ол маған кедергі емес, өткен өмірі маңызды емес. Түсінікті. Ал енді Абай, қараңызшы, мысалы жансая енді әңгімесінің бәрі кино төңірегінде болып кетті ғой. Кеше де әңгімесі кино төңірегінде болған актерлер жайлы өте сондай жақсы бір пікір қалдырды. Оның үстіне алдында мынандай бір пікір айтқан еді. Біз кино саласында жүргендіктен кейбір актерлік қызметтегі ер азаматтарға таң қаламыз. Отбасы болса да, 2-3 бала шағасы болса да, әйтеуір көзінің бір қырын бізге салып жүреді деп. Ертең мысалы қараш, елестетейік мысалы. Абай екеуіңіз жарастыңыз, күшті. Абайдың актерлік карьерасы дамып жатыр, кәсібі дамып жатыр. Және білгеніміздей жобаға байланысты кем деген 2 қызға мысалы жазған. Енді сері жігіттің жүрегіне ешқандай тұсау қоя алмайсың. Бірақ жарың болса, күйеуің болса, бұл мәселені өзің іштей білсең осы сфераның ішінде жүргендіктен. Ол қалай болады екен? Мен жалпы ойым, енді ешкім планын айтпайды дейді ғой. Алдағы мен жоспарым бір танымал актер болу емес. Отбасымен бірге өмір сүретін Асқар Тау бол. Және кәсіппен, жаңағыдай еш нәрседен қамықпайтын, жаңағыдай орысша айтқанда
айтпай қойшы. В общем, жақсы өмір сүру ғой мен мақсатым. Жоқ, менің сізге деген күдігім жоқ. Күдік жансаяда актерлерге деген бір күдігі бар өзінің. Күдік болмай қойсын деп айта аламын. Негізі шынымен бір ойым болған, осы актер, актер емес, жаңағыдай бір әнші емес, бір бала мен сөйлесіп көрсем ба деген. Онда сен актер емес баламен не үшін қызыл кілемде жүргің келеді, мен соны түсінбей отырмын. Енді шақырса, әртүрлі адамдар болады ғой, просто қалай айтсам болады сізге. Өнер адамы болам деп жатса, егер осы сондай актер болам деп ұсыныс түсіп жатса, бәріне көнетін шығар. Яғни көзіңе шөп салса да көнесің ба? Көзіме шөп салған енді. Енді өзің соған мензедің ғой. Көнбеймін. Білмеймін, қиналып қалды. Өзі кино саласында жүреді. Жауабын жарнамадан кейін беретін шығар. Алыстамаңыз. Алғашқы ауқымды жеке концертін өткізбек. Әншінің ендігі продюсері Дархан Жолшыбеков па? Қанша қаражат жұмсадың, айтайықшы? 70 миллион. Актер Еламан Есентай сүйіктісіне ұсыныс жасады. Мектеп кезінен бірге оқып жүрген қыз. Ревенюз Кокфестке сатылымда жоқ билеттерді ойнатады. Он жеті отызда ұмытпаңыздар. Және Абай, мандай сұрақ? Айжанға сұрақ қойсам. Айжанға, айжанға. Махаббат жазыпты. Мен бұл жігітті танымай, маған жазған емес деп. Шалқар екеуің оны қайдан алдыңдар? Енді жазбасы солайық боласасын, бірақ енді біздің естігеніміз сол болды. Солайық боласасын емес, былықтырғанын жақсы көрем десей. Жалпы мен ешқандай күдігім жоқ. Абайдың өзі шынайы сезіммен, шынайы ниетімен келіп отқанына мен сенімдімін деп ойлаймын. Қатысушылар, оның барлығы уақыт еншісінде, оның барлығы бәрібір көрінеді, оны қанша мың жерден күдіктен күдіктенбей, нәтижесінде бәрібір көрінеді ғой. Сондықтан жаңағы сұрақ маған өте қызық болып тұр. Жансаяның ұстанымы біздікі емес. Өнерде жүрген сері жігіттердің көбісі тұрақсыз дейді. Осы пікірмен келісесіз бе? Енді келіспеймін. Келіспейсіз. Өнерде жүрген көптеген ағаларым бар, мен ондай адамдар емес. Түсінікті, келіспесеңіз өз еркіңіз. Бірақ енді екінші жансаяның айтқаны, кино саласында жүрген қыздардың 50% басты рөлдерін ыңғайсыз бір жолдармен алады дейді. Егер ертең мысалы жансая өзің кино саласында байқап көргісі келсе, басты рөлге қарсы боласыз ба? Енді ол жағын ақылдасамыз, көреміз, қандай сценарий болады. Ол жағын қалай ақылдасасыздар? Жоқ, енді киноның мен түсінігім бойынша түсірмес бұрын полностью сценарийді береді. Полностью сценарийді көреміз, ақылдасамыз. Меніңше сіздің сұрағыңызды түсінбеді. Түсінбедіңіз ау деймін. Ашығын айта берейік, жансай өзің айтшы кешегі ойыңда. Жоқ, мен қарсы емеспін. Бірақ жаңағыдай. Ойланыңыз. Жоқ, мен кеше бір айтып кеткенім бар еді мына жақта. Негізі көп актрисалар жаңағыдай басты рөлдерге түсу үшін көп режиссерлар жаңағыдай түсініп отырмын. Сондай сияқты бір арам ойлар тастайды да режиссерлар актрисаларға деп айтқам кеше. Бүгін айтқым келмей қалды. Ал енді бұны қалай ақылдасасыздар, соны айтып беріңіз. Жоқ, мен болашақта киноға түспеймін, Шақмырза. Киноға түспейсің бе? Жоқ, түспеймін. Мүлдем. Тіпті мүлдем жоқ. Мысалы Джеймс Кэмерон шақырды. Жоқ, түспеймін. Мәссаған. Квентин Тарантино шақырды. Түспеймін. Гай Ричи. Жоқ, Шақмырза, мүлдем киноға түспеймін. Не клип паше? Түскін келмейді киноға, Шақмырза. Біз өзіміз түсіреміз киноны. Ох, мәссаған, қандай жауап. Егер байқамастан біз болып кетті, я екеуі, мысалы шынымен де күйеуін кино түсірсе, онда түсесің бе? Мен ойлаймын, Шақмырза, сол мамандықты алып жүрген, оқыған адам түскені дұрыс деп, білікті маман түскені дұрыс деп ойлаймын. Бірақ дегенмен өзіңнің бір өнер жолына деген талпынысың бар, енді қызыл кілемге соншалықты назар аударған. Маған больше ұнайды, ұйымдастырған жаңағыдай, сол іс-шараны жасаған. Чем жаңағы кадрда болғанға қарағанда, кадр сыртындағы жұмыстар маған қызық. Ал әншілік қайда? Ол енді хобби ғой. Хобби? Иә, просто хобби. Бұны бір кәсіп дәрежесіне көтергің келе ме? Жоқ, әшейін хобби. Өзім үшін айтамын, өзім үшін жасаймын. Үйдегі әнші боламын дейсің ғой. Абайға сұрақ қойып, мына жерде негізі кино саласы көп әңгіме болып кетті, бірақ біз оқыған мамандық негізі компьютер саласы ғой. Басқа вообще кино саласына дым қатысы жоқ.
сол мамандық бойынша жұмыс жасадың ба, әлде болашақта жұмыс жасау ойда бар ма, себебі бір нандай бір заң шығып тұр, егерде дипломмен жұмыс жасамайтын болсаң, үш жылдың ішінде, онда сен дипломың жарамай қалады деген. Мен басқа мамандық оқыдым. Ол мамандықпен официально жұмыс жасаған жоқпын, бірақ жаңағы тәжірибеден өткенмін. Болашақта алдағы 10 жылдықта менің жоспарларымның арасында ол да бар. Сол енді 4 жыл Астананың қыған қысында барып, оқып, қаншама еңбек, қаншама уақыт кеткеннен кейін жасалу керек, ақталу керек деп ойлаймын. Енді Жансай, өзіңнің мысалы сұрақтарың жоқ па? Мен бұл жігітті танимын дегеннен басқа мысалы бірде бір сұрақты естіген жоқпын мен Жансай тарапынан. Менің бір сұрағым келіп отқан нәрсе жаңағыдай. Осы Алматы қаласында тұрасыз, ә, мен білмеймін, Алматы қаласында кіммен тұрасыз? Жаңа семьяңыз қалай қарайды осы маған келгеніңізге? Енді семьям әлі, отбасым әлі нақты білмейді. Бірақ енді барынша жақсы жағынан түсіндіруге тұрсам. Түсіндіре алмасаңыз? Түсіндірем. Түсіндірем. Кепілдік? 100%. Не болса да түсіндірем. Түсіндіреміз. Қол көтересіз бе, болашақта? Иә, соны сұрайын деп жатқан едім жаңа. Қаншалықты қызғаншақсыз, қаншалықты ашуға тез ерік бересіз? Ержігіт болғаннан кейін қызғану әрине болады. Бірақ енді мен өзімнің екі қарындасым бар. Қызға қол көтеру деген жағынан мен өте қарсымын. Өткені анам бар, әпкем бар, екі қарындасым бар. Әкеңіз бар ма? Әрине, Құдайға шүкір, әкешім осында. Иә, тағы бір сұрақ қойып кетсем, онда мысалға Жансайға деген сыртқы көздер мысалы жігіттер болады, ұнатып қалған деген сияқты. Егер де сондай бір саған кеп попросить етсе, брат, короче, осы қызыма ұнап тұр, сен лучше баса қызға көңіл бөлесің ба десе, сен наоборот талпынасың ба, конкурент способныйсың ба, әлде болды осы жігіт саған ұнап тұр екен, онда деп сол жігітке бере саласың ба өз қызыңды? Жоқ, ол қыз зат емес қой. Маған ұнап тұр, сен басқа қызға бара сал дейтіндей бұл ойнайтын нәрсе емес та. Мектеп кезінде болса енді ол басқа әңгіме. Әрине өзің ұнап тұрғаннан кейін соңына дейін күресесің. Онда жігітпен сөйлесесің. Бұл қызға жолама деп. Мен ойымды білдіре кетсем бола ма? Негізі мен көзқарасым бойынша негізі ренжімей бауырым, артық айтсам, бірақ та сен бәрін ойластырып уже келген сияқтысың. Бағана айтып жатсың ғой, маған хайп керек жоқ. Егер керек болса, мен эфирдің сыртында да жалғастырамын деп жатсың ғой. Сен уже біліп отырсың да, Жансаяның кастинг директоры екенін, уже ертең киноға кәдімгідей қадамдар ашылатынын, еще сен Бағлан Арымдраевтың несі боласың да, күйеуі боласың да. Сен осының бәрін ойластырып келіп отырған сияқтысың. Ертең саған эфирге шықпай сырттан жалғастырамын десең де, сен уже алдыңғы карьераңды уже құрып тастаған адам сияқты. Кешірім өтінемін, кімнің күйеуі боласың? Бағлан Абдраимов. Оның қандай қатысы бар? Мен білген жоқпын оны. Білмеймін. Сен айтып отырсың. Мен сұрақ қоя салайыншы Жансаяға, болады ма? Сұрақтар өте көп. Менің ойымша ең басты сұрақты қояйық Жансаяға. Қызыл кілем бойымен жүретіндей жігіт пе екен? Иә. Онда қызыл кілем болмаса да ана жақта Нұрсұлтанның қасында сырласу кафесінде сөйлесуге қалай қарайсың? Жақсы, иә. Шығарып салайық ендеше.